Hey, бәрін сәлем достар. Бүгін сіздермен бірге мен Шаки KZ арнасы. Достар, бүгін біздер көріп тұрғандарыңыздай бір блок картасын жалғастыратын боламыз. Достар, қазір мен жаңбыр тоқтатып тастадым. Әйтпесе еще видео басталғаннан ыңғайсыз болып кетті. Достар, көріп тұрғандарыңыздай бізде бір блокта новый карта, новый үй, иә. Мен ана картаны, достар, короче, ол ұзақ әңгіме, короче, мен телефон Майнкрафт өшіріп қалып, сөйтіп новыйдан карта ашып сөйттім. И достар, надан мына жерде қазбаймын ба енді бір блокта? Блок сындырмаймын ба? Содан шыққан қойлардың барлығын, қой, ешкі, ой, ешкісіз, ойбай. Сиырлардың барлығын мен істемей, ешкімге не істемей жинай бердім, короче, өзім. Ешқайсысын өлтірмей жинай бердім. И мынадай болып көбейді ғой, короче. Камеққа, достар, әкеліп алайын да. Өздеріңіз білесіздер ғой, не істеу керек, не істейтін болады. Мә, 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 мә. Майнкрафт ойнайтындар жаттап біледі бұларды. Тамақ ішейін, тамақ, екі қой бірдей тамақ ішейін, екі. Короче, мыналардың барлығы сондай ғой. Кормит, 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 кормит. И все болды. Барлығын жеп кеттім ғой, не болды? Опа, мен. Опа. Опа, ё, мына достар талайды ғой мыналар деген кәдімгі. Қазір мешті екі. Мешті ана қой, достар, қойларды көбейту керек бізге. Қой деген, ой, достар. Қойға жететін жоқ қой. Дауыстар кәдімгі өте. Вот міне. Короче, кормит деп шығады. Мен бере беремін. Беріп жатырмын, беріп жатырмын, кормит деп шығып жатыр. Беріп жатырмын, беріп жатырмын, кормит деп шығып жатыр. И все болды, давай сюда. И, ё-моё, екі шығып кетті. Тез кір, тез кір. Тәжік қыласың тек. Тез кір бар. Вот, достар, бірден шалып қой, шығып кетіп жатыр ғой бірден. Достар, ана карта, короче, жоқ енді. И осы картада жалғастырамыз. Достар, мынадай қылып үй салып қойдым. И ары қарай жалғастырамыз бұл үйді енді. Қазір менен де 703 блок болып тұр, короче. Ё-моё. Кет, достар, ары қарай жалғастырайық енді. Киіп сындыра бересің өйстіп. Короче, жерге кетіп кетеді мынау ше, шамалы. Алыстап отырсың, ше. Вот міне, достар, осындай ағаш шығып кетті, сындыру керек бізге. Опа, ағаш шығып бастады. Достар, енді бізге не керек қой енді бізге? Березовый. Березовый ағаш керек бізге, достар. Үйімді жалғастыруым керек, до конца аяқтауым керек енді соған. Ё-моё, кет, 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 кет. Кет, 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 кет. Епа. И мына тұстарынан нормальный нәрсе түсті. Бірақ мындай несі қуан екен да. Достар, бәрібір сонда да болады бізге. Достар, короче, бүйтейін да енді мен ше. Короче, менде болу керек еді. Қазір қарап көрейінші. Березовый. Мында егетін болу керек еді. Мен достар қарап көрейін. Ей, міне саженец березовый. Достар, дәл өзі мен айтқан зат, дәл өзін таптым. Достар, енді алдыңғы видеодағыдай андай қылып істеп, короче, мен алдыңғы осының алдындағы видеоларды көрген адамдар ол ненің не екенін түсінетін шығар. Осының алдындағы видеоны көріп кетіңіздер. Көрмегендер болса, ол видео енді қызық болды. Бұның алдындағы видео деген қызық болды. Достар, бүйтейін да мен де. Бүйтейін да. Достар, бүйтейінші. Бүйтейін да. Бүйтіп жіберейін. Болды емес пе? Вот и все болды. Ағаштардың бәрін сал ішіне, ет, пет бәрін. Ойбай, мыналарды қоя берсін. Мыналардың бәрін сал ішіне, достар. Керек емес заттардың бәрін сала береміз. Достар, каналда бір 3-4 күн болды ау деймін да, видео шықпағанына. Оған айып етпейсіздер енді. О, достар, менде щит бар екен. Оған айып етпеңіздер, достар. Бір себептерге байланысты каналда видео шықпай кетті, иә. Достар, енді мына егіншілік егеміз, мына ағаш егеміз да. Бұл бастап кетейік, кеттік онда. Көп сөз қылмай бірден бастап кетейік. Мындай ағаш алып алайын бірден қолыма. Мына жерден доскамен апарайын деп едім, бұл әдемілеп. Міне, міне мына қойылды да. Мен ана қарай қоя берген дұрыс та негізі. Тағы бір қоямын, тағы бір қоямын. Тағы бір, тағы бір. Все, достар, міне. Болды. И 64 не жетпейді бізге әрине. Ё-моё, достар, қайта жаңбыр жауып кетті. Достар, енді мына жаңбырды кетіріп жіберіп жатқаныма айып етпейсіздер. Сіздерге де ыңғайсыз болатын шығар, олай жаңбыр деген, короче. Ұнамайды маған ше. Ыңғайсыз. Достар, бүйту керек енді бізге. Қайту керек, бізге бүйту керек, достар, қараңыздар. Бағанағы мен, достар, нелердің бәрін қырқа салып жібердім екен. Тастардың бәрін. Мына жаққа салып жібердім, тастарды. А, жоқ. Ей, осы жаққа салыппын. Вот и міне. Жүре салып, осы тас жетеді маған. 1, 2, 3, 4, 5. Достар, короче, істеп болайын, сосын аға жалғастырамын жүйе. Достар, короче, осыны алып істедік. Бізде не жетпей қалды, достар? Оны атын қала беремін ше. Короче, тас жетпей қалды ғой. Камень. Камень ғой, короче, камень тас жетпей қалды. Енді не істейміз біз? Егеміз және береміз. Кәдімгі ағашы да еге салу керек сосын. Мә, сосын мына дедік та, и мына жақта тағы болу керек. Осындай мылқа да бар екен как раз. Осындай мылқаны неге қойғанбыз осындай. Біреу, біреу. Мыналарды өшіре берейікші, березовый доскаларды. Березовый доска, иә. Ыңғайсыз етсем кешіріңіздер. Ей, достар, кеттік сындырып. Бә, сосын үлкейту керек еді. Кәдімгідей қиналып кетті ғой мына қасқырлар. Мына қызыл сиырлардың бәрі құртам ау деймін ше осы. Е, ба. Бірақ, достар, барлығының еті бірдей ғой. О, достар, алғашқы изумруд. Барлығының еті, қызыл сиыр мен көк сиырдың еті барлығы бірдей мынаған. Кеттік, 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 сындыра береміз. Уақыт жоқ, сындырамыз. Жерде шығып жатыр бір жағынан. О, мешіт доскалар шығып жатыр. Достар, енді 8 блокқа жетсек, әдемі кететін еді да. Давай, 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 давай. Үй, ешек ұрып кетті. Достар, балтамен ұрайыншы, балтамен нормально ұрып болады. Достар, енді қазір 8 блокқа жеткізіп тіке алып, сосын үйге жалғастырамыз. Достар, короче, міне 8 блок сындырып тастадым. И мына жақта 31 булыжник бар, мына жақта и бір березовый ағаш өсті. Ұзын ұзыннан істеп жіберейін қазір. Вот, достар, міне болды уже. Достар, енді бұны бұл кішкентай былай қылмайды, үлкейтеміз әлі. Мынаны сындырып алайын енді. Бір екеуін сындырып бастап жібереміз. Достар, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Опа, достар. Ё-моё. Шошып кеттім ғой, еба. Крипер шығып бастады, міне. Вот, сол есек басқан ішеді ғой енді. Сынады, қоя берейінші бәрібір. Тоқ қойын десе болды. Міне түстер бәрі түспей жатыр, короче. Түспей жатыр. Тек қарап тұра тұрайық, түсетін шығар шамалы. Давай, давай, давай. Ой, палктан. Қане. О, біреу түсті, біреу түсті. Аламыз, аламыз, аламыз. Рискі егіп тастаймыз. Палка қолыма істемей қалды да. Енді істейді. Мына өсе берсін, достар, өсу керек. Достар, бізде сүйектердің бәрін жинап алып, не жасап алуға болады да. Достар, короче, өйтіп біз мына ашып, артық заттарды салып тастайық. Достар, мыналар кәдімгідей бақырып кетті, мыналар кәдімгі аяп кеттім да. И берем деп шештім кәдімгі. Көбейе берсін, көбейгені өзіне жақсы. Достар, енді қорған кетеміз. Қытайларды да өсірейік. Розовый, розовый. Короче, қара мардым, қарамай ма түсті, бәрін қосып өсірейік. Арасында шошқалар да жүр, шошқаларға не беретінін білмеймін. Білсем де бермеймін бәрі оларға. Өлсе өледі, жүре берсін. Бостан бос жүр тек шошқалар. Өліп қалуы да мүмкін, достар, шошқалар бармау өзіме. Өлмепті, достар. Мына қой ешкілер деген, дым, сиырлар деген дым жемесе өліп қалатын ғой. Олар өлмепті. Дым қалған жоқ, еба бәрі. О, бір ағаш өшті. Бір ағаш өшті, өшті, өшті. Шық, шық. Шығамыз ғой, бәлем. Ема. Достар, мына зор өсті. Мына ағаш бөлек өсті енді. Бұл ағаш, достар, бөлек тұлға болып өсті. Сол тұлға бар. До конца кетеді екен да, ары қарай тереңдеп та. Достар, онда да қарамай сындырып-сындырып алайын. Қазір. О, түсіп жатыр. Достар, енді біраз өседі әлі, айтайын бар ғой. Не, бір ортасындағы не ағаш. Мына сындырмаймыз, достар, да, астына. Бір блок қойып тұр, сындыра саламыз. О, болды. Ана жерді сызылайық. Ей, достар, кеттік. Не істеп алайық, жаза салайық. Достар, короче, мен жерге салып алдым. Бүйтіп қойып жатырмын. Мияғында үштік па? Үштік қыламыз ғой, мияғында әдемілеп үштік, үштік қылып шықтым, қапталдым бәрін. Ей, достар, мына үйдің ежелі мындай не қойып, қайып тас қойып тастайын. Ей, осылай істеп тастаймын. Болды, достар, енді әзірге қойып жіберейін. Вот, міне. Кактустар бүйтейін де мына жақтан. Біз мындай табалдар жасалайық та, короче. Табалдар кәдімгі керек қой. Міне бір табалдар болады да. Табалдар қой, короче. Бүйтіп жағамыз болды мысты да. Вот, достар, болды. О, алма түсті, о. Міне, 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 міне. О, бір алма түсті деген кактус. Березі, ё-моё. Кет, достар, енді. Бірақ План бар, сол планды орындап тастайық кет. Ол план короче орындалып мына как раз 76 ағаш. Жақсы, кайф, 76 ағаш. Короче, іште басу керек. О, вот мінекей, ұзартамыз. Ағаш жетпеуі мүмкін енді, сонда да бәрібір достар. Ұзартайық. Үш жер толмай қалыпты, достар, ерекше болыпты. Толтырып жіберейін да. Сындырмай қояйын, келемін ғой. Ё-моё, дәл секіріп кеттім. Кет достар, короче, меште 33 достар білмеймін. Қанша. Өстіп бір әдемі қойып қойып шығайық. 9-ақ қалды уже, ебать. Езімен қосыламыз. Тұра берсін. Или қалып тастайын. Қатты бас ауыртатындай жағдай емес енді. Достар, енді есептеп отырып, екі жағын да теңестіріп шығайын. Короче, 4 блок салдым. 5, 6, 7. Бір блок қалдырдым ба? Бір блок қалдырдым. Бір блок артылып қалады екен. Артылып қалса қалсын, если че. Әдемілеу болады да ол. Достар, бүйтіп шығайық. Бәрін қосып шығайық. Только мына жерін ғана алып. Ё-моё, достар, қалай істесем екен, ана бәрі түсіп кететін сияқты болып тұр ше. Құлап кететін сияқты болып тұр. Или бүйтіп, бүйтіп қолымды ұрып қуып алайын. Ары қарай қуып алайын. Кетіңдер, кетіңдер, кетіңдер. Кетіңдер, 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 кетіңдер. Кетсеңдерші, ойын не ойлайсыңдар? Бір-бірін итеріп алмасын. Бүйтіп қойып шыға бер. Бля, достар, бір-бірін итеріп алады, по-любому ше. Сосын өліп қалады. Өлмейді. Бірақ бері үйімізде. Кетші былай, ей, кетші, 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 кетші. Кетші былай. Кәмішке түсіп бет қоя тұрайын енді. Өйтпейсіңдер. Опа, бол, міне достар. Қорамыз кеңейді достар. Еба. Деген дәу қора мынау. Мә, өлтіріп. Бұлар бәрібір, бұлар еще қатты болып кетті. Мына жерде түсіп отыр екен, сірә олай. Қораны ұзартып жібердім достар. Нормально болды деген ойдамын. Кет достар, енді сындыра берейік. Достар, короче, ана жерде өзіме ағаш өсті. Тағы бір екі қосайын. Мынау түсіп жатыр әлі. Мына сындырып тастайын. Достар, бізде мына жердегі 36 доска бар. Кәдімгі доскадан, енді бұл досканы потолок қылу керек қой, короче. Үйіміздің үстін жабайық достар, короче. Бүйтеміз достар, короче, мына жақта сандықтар жоқ, ә? Сандықтар жоқ. Мына жақта ше сандық бар ма? Сандық жоқ. Мына жақта 3 сандық бар как раз. Осында 4 сандық болып тұр. И достар, бүйтіп істеу керек қой, короче. Бүйтіп, бүйтіп, и менде андай не бар, короче, менде андай бочка бар. Бочканың ортасына қойып қоямын. Бочка аяғында. Как раз бочканы аламыз да ортасына қойып қоямыз. Вот, достар, міне. И мыналарды аламыз да. И ана бүйтіп қойып кете береміз, короче. И достар, бұларға енді мына ортасындағы бочкаға чисто изумруд, алмаз, золото соларды саламын. Мыналарға просто сала беремін. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп мына керек еместер салып тастайын. Мына қалай берсін, жаңағы қоям ба деп әлі жүрмін, қоя алмай. Қандай болып. Мынау тұра берсін осы жақта. Бәрін салып тастайын. Достар, как раз маған ағаш керек еді да. Мына жерде ағаш өсіп тұр екен. Ағашты аламыз да. Сындырып аламыз, болды. Басқа нәрсені сындырып аламыз. И мына жерден сындырғанда өздері түспей жатыр. Кейбір арасында ағаш бар екен, достар. Кейбірінің арасында, достар, әлі ағаш бар екен да. До конца. Сындырып тастайық. Түсіп жатыр ғой. И ағашты аламыз да, мына жақтан 5 ағаш бар как раз. Мындай болып тұр айтпақшы да. Дала. Достар, короче, мынау бір азап, короче, мынау ше. Мына 5 ағаш енді ешқайсысы түспейтін шығар. Осындай болып қалады енді. Басып кететін еді, өзім сындыра салайын, дым түскен жоқ. О, мына жер бері өзіне шықты. Сындырып алдық бұны да. Мынау қалай шығып кеткеннің арасында, ей? Істеп жүр мынау. Ойбай, бастым. Достар, тағы да бір айта кетейін. Яғни видеоның басында айтамын ба деп едім. Соңында айтуды жөн көрдім. Ораза ұстап жатқан жандар болса, оразаларыңыз қабыл болсын. Сауабы молынан болсын. Достар, сіздерге оразаларыңыз қабыл болсын. Ұстап жатсаңыздар ораза. О, міне, келді. Ескі толтырып. О, бір алма түсті. О, толтырып тастадым, сындырып тастадым. Сындырып алсам алмаймын, жей беремін. О, бір ағаш түсті. Бұл жерге как раз келетін сияқты. Так, ортаға. Достар, как раз бүгінгі видео соғып ағаштар толтырып тастадық. Жақсы кетті бүгінгі видео. Еба, мыналар бәрі бақырып жатыр ғой, ебай. Арасынан андай бір жер шығып кеткен. Қып-қызыл сиырлар толып кеткен. Ойбай. Қызыл сиырлардың бәрін өлтіремін бе, азайтайын ба шамалы. Как слишком толып кетті просто, достар. Қатты толып кетті, короче. 21-ін алды. Төбесі жауып кетті. Бірақ жіберіп алды. Біреуінің ортасына қосамыз. Вот, міне. И достар, бүгінгі видео Осымен аяқталды деп ойлаймын. Бүгінгі видео қызықты болды. Мен үшін қызықты болды, сіздер үшін де қызықты болсын, достар. Менің еңбегімді бағалап, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар. Сонымен қатар біраз жер қалыпты ғой. А жоқ, мына жақта бар ғой әлі. Арнаға тіркеліп, лайк басып, осы видеоға лайк басып, қолдап кетіңіздер, достар. Бүгінгі видео осымен аяқталды. Новый бүгінгі видеода новый не бастадық, короче. Новый карта бастадық, өзіміздің картамыз кетіп қалып. Мындай қылып жануарлар, достар, ана картада мен жануарлар вообще жинамай едім ғой, мән бермедім. Ана картада енді жануар керек болғасын бәрін жинадым. Тамақ проблема жоқ қой, достар, тамақтан бірақ ше базар жоқ. Болды, достар, енді видео ұзаққа созылып кетті. Бүгінгі видео осымен аяқталды, достар. Қош, сау болыңыздар.